Сәлеметсіздер, мен Ақан Қайша, менің адвокатым Айман Омарова, менен бас тартқандығын 2020 жылы 3-ші қыркүйек мәлімдеді. Сол себептен бүгін видео мәлімдеме жариялап отырмын. Мен 2018 жылы 7-ші май күні Қытай-Қазақ шекарасын заңсыз бұзып, Қытайдың фашистік лагерінің геноцидтік бізге жүргізіп жатқан сол геноцидтік саясаттың салдарынан Қазақстанға пана іздеп қашып келген болатынмын. Дәл қазірге дейін 2 жыл болды. Менің Қазақстаннан алған пана іздеуші тұлға куәлігі қағазын берген болатын. Алдыдағы 2 ай мерзімде 5-ші рет ұзартумен уақыты аяқтаспақшы. 2 жыл барысында Қазақстан Республикасының, яғни халықаралық заңдардың белгілемесіне сай, маған қазірге дейін босқын мәртебесі берілген жоқ. Босқын мәртебесін қарау сот отырысы да болған жоқ. Сол себептен 2 жылдан бері қарай мен ешқандай жұмыс істей алмадым. Бұл пана іздеуші тұлға куәлігі ешқандай жұмысқа жарамайды. Медициналық көмек алу, яғни банисаға тіркелу сияқты оғанда жарамайды. Ешқандай жерге бұл қағаз жарамайды. Сол себептен мен 2 жылдан бері экономикалық жақтан, медициналық жақтан ешқандай көмек ала алмадым, әрі жұмыс жасауға да шарасыз қалдым. Осы жақында да қатты ауырып үлкен апрессияға түстім. Соның өзінде де маған мемлекет жағынан да ешқандай бір көмек берілген жоқ. Өздеріңіз де білесіздер, Айман Омарова 2019 жылы июль айында менің ісіммен адвокат болған болатын. 3 ретке сотыма қатынасып, адвокаттық міндетін атқарған. 2020 жылы 3-ші қыркүйек Айман Омарова өзінің бұл менің ісімді ары қарай жалғастыра алмайтындығын, өзінің маған адвокат болмайтындығын мәлімдеді. Маған өткен жылғы қараша айында берілген пана іздеуші тұлға куәлігі осы жылы, яғни 2020 жылы қарашаның 23 күні ең соңғы мерзімімен бітеді. Менің одан кейінгі тағдырымның не болатыны қазірге белгісіз. Менің Қытайға қайтарылу мүмкіндігім де өте күшті. Мені мүмкін Қытайға барымталап кетуі де мүмкін. Сол себептен мен өз тағдырымнан алаңдап осы видео мәлімдемені жариялап отырмын. Мен халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарынан, әлем жұртшылығынан, бүкіл демократиялық елдерден өтіне көмек сұраймын. 2020 жыл 42-тің 4-ті.